Сирияның Алеппо қаласында бүлікшілер басып алған аудан бомбаланды. Үкіметтік емес ұйымдар әуе соққысынан 10 адам ажал құшқанын айтады. Арасында бір сәби бар. Тағы ондаған тұрғын жараланған. Кейбір дерек көздер әуе шабуылынан 20 адам қаза тапты деген ақпарат таратты. Құқық қорғау ұйымының өкілдері соққыларды үкіметтік күштер жасады деп есептейді. Бірақ Дамаск бұл айыптауды жоққа шығарған. Бомбаланған ауданға осыдан 2 күн бұрын газбен шабуыл жасалған еді. Естеріңізге сала кетейік, Сирияда 6 жылдан бері азаматтық соғыс жүріп жатыр. Қақтығыстан 300 мыңға жуық адам қырылып, миллиондаған сириялық босқынға айналды.